Ал Атырау облысының Махамбет ауданында істің көзін тапқан кәсіпкерлер қатар көбейді. Бұған жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы оң әсерін тигізіп отыр. Халықтың тұрмысына қажетті орындар, сәнді ғимараттар ауылдың ажарын ашып қана қоймай, тұрғындарға қосымша табыс табуға сеп болуда. Жыл басынан бері бір ғана Махамбет селосында 236 адамға 610 миллион теңге көлемінде шағын несие берілген. Арстанбек Кенже сөз алады. Узун жолдың бойына орналасқан ауыл шетіндегі көлік жөнде орталығы қашанда қарбаласқа толы. Сағат Жұмаханов мемлекет көмегімен жеке кәсібін ашып, ондаған ауылдастарына жұмыс тауып беріп отыр. Жаман емес, өмір сүріп жатыр халқымыз. Уақытында керек мезгілін мұқтаж болғанда көмек ретінде өтініш жасаймыз. Сияқты күннен күнге жайлап көркейіп жатыр, жайлап. Бір кездегі шағын шеберхана қазір үлкен көлік жөндеу стансасына айналған. Мұнда шанақтарды теңестіру, мотордың қалыпты жұмысын қалпына келтіру секілді көліктің күрделі жөндеулері осы заманға озық технологиямен жүзеге асырылады. Болашақта токарной цех салғым келіп отыр осы жерде. Үлкен үкіметтің мынау 2020-2020 бағдарламасы өте тамаша бағдарлама. Менің өзіме әйтеуір жақсы үлкен көмек болды. Осы 3 миллион несие алып, осы шаруашылығымды ашып, жақсы жасап жатырмын. Жеке кәсібінен нәсібін айырып, ауылдастардың қажетін өтеуге бет бұрғандардың қатары көп. Биыл бір ғана Махамбет ауданында 194 кәсіпкер мемлекеттен жеңілдетілген пайызбен несие алған. Бизнес ашып, 155 адамды жұмыспен қамтыды. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысы, Махамбет ауданынан.